31 арнада тұсау кесер. Күлкі өнерінің тарландары, тамаша ойын сауық театрды актерлерінің қатысуымен тамаша лайф әзіл-сықақ бағдарламасы эфирге жол тартпақ. Сатираның шыңына көтеріліп, талғамы жоғары көрерменнің жүрегінен орын алуды мақсат еткен шығармашылық ұжымның жұмыс барысын біздің тілшілер көріп келген еді. Кедей бай болсам дейді, бай құдай болсам дейді. 40 жылдан бері сахнада өнер көрсетіп жүрген тамаша ойын сауық отауы еліміздегі миниатюра жанрының саңлақтары. Әдемі әзіл, мағыналы қойылымдармен танылған ұжым енді концерттік залдан телевизиялық форматқа көшіп, көрерменді таңғалдырмақ. Бізге сәл қиындау, үлкен концертте сахнада ойнап қалған актерлеріміз. Сол себептен бұл форматты ойнау сәл өзгеше болып жатыр, қиыншылықтары да бар. Үлкен шығармашылық жолды еңсерген театр актерлері шенділер білмей, білсе де көрмей жүрген қоғамдағы келеңсіздіктерді астарлы әзілмен жеткіземіз деп отыр. Әзілдің өзі саясатты сынамаса, оның неге керек ол әзіл? Жалпы сатира деген, жалпы юмор деген өзі қоғамды сынау, қоғамдағы болып жатқан келеңсіз жайттарды сынай отырып, соларды әшкерелей отырып түзеу. Сатираның уытты тілімен шаншып, айтарын астарлай жеткізуге шебер машықтанған театр актерлерінің өнерін 23 қарашадан бастап кешкі сағат 21:00-де 31 арнадан көре аласыздар. Жанар Жолтаева, Данияр Жүсіпов, Информбюро, Алматы.